Қайырлы күн, тікелей эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Нигериядағы Боко Харам лаңкестік тобының содырлары мектепте оқитын 105 қызды ұрлап әкеткен. Бұған дейін қарақшылар қолына 80 қызың түскені хабарланған еді. Дегенмен бауыр еті баласынан айрылған атаналар шабуыл болған күні 105 оқушының үйге келмегенін айтып зар илеп отыр. Ал жергілікті билік бұл ақпаратты әлі растаған жоқ. Олар әу баса 80 қыздың жоғалған және көп ұзамай оларды құтқарғанын хабарлаған. Естеріңізге сала кетейік, апта басында Йобе штатындағы мектепке содырлар оқ жаудырып, оқушы қыздарды ұрлап кетті. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, қаңтар айында бұл аймақтан билік әскері шығарылғалы ауылдар қараусыз қалды. Ал ел президенті Мухаммаду Бухари болса, қара жамылған отбасылардың қайғысына ортақ екенін мәлімдеді. Швейцарияның Цюрих қаласындағы UBS банкының кеңсесінде атыс болды. Салдарынан екі кісі қаза тапқан. Марқұмдардың біреуі әйел адам, куәгерлердің айтуынша оқ 5-6 рет атылған. Қазір банк маңайы қоршауға алынып, тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Полиция өкілдері қайғылы жағдайды террорлық акт деп қарастыруға негіз жоқ екенін айтып отыр. BBC ақпараттық агенттігі атыстың тұрмыстық талас тартыстан туындаған хабарлады. Дегенмен тәртіп сақшылары бұл ақпаратты ресми растаған жоқ. Сомали астанасында жойқын екі жарылыс болды. Салдарынан 18 адам қазы тапты, тағы 20 шақтысы жарыланған. Қастандықты осы аймақта әрекет ететін аш-шабап лаңкестері мойын алды. Полиция өкілдерінің айтуынша, алғашқы жарылыс президент сарайына кіретін бақылау бекетінде болған. Іле шала содырлар мен сарбаздар атысқан. Әзірге шабуылды қанша адамның жасаған белгісіз. Тәртіп сақшылары 5 лаңкесті жер жасандырғанын айтып отыр. Ал екінші жарылыс осы жерге жақын маңайдағы қонақ үйдің көлік тұрағында болды. Аш-шабап лаңкестері шабуыл кезінде 15 үкімет жасағын мерт қылғандары туралы ақпарат таратты. Дегенмен ресми билік оны растаған жоқ. Ертең Сириядағы қақтығыстарды тоқтату туралы Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің резолюциясына дауыс беру күтіліп отыр. Жалпы сириялық үкіметтік емес ұйымның өкілдері Астана процесін үздік бейбітшілік жобасы деп атады. Бұрын олар тек қару жарақпен тілдесетін, қазір ахуалы біртіндеп жақсарып келеді дейді Сирия Канада қауымдастығының жетекшісі Хусам Алсаман. Айта кетсек, Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысында Қазақстан барлық тарапты Сирияға гуманитарлық көмек көрсетуге және халықаралық құқыққа сәйкес жараланғандарды медициналық эвакуациялауды тұрақты түрде жақсартуға шақырды. We came to thank Kazakhstan for everything they are doing. Астана процесінің бірінші күнінен бастап жағдай айтарлықтай жақсарды. Шын жүректен Қазақстанға және осы елдің президентіне сирияаралық келіссөздерге қосқан үлесі үшін алғыс айтқымыз келеді. Дәл осы Астана процесі жағдайды тұрақтандыру барысындағы ең жемісті жоба болды. Себебі оған дейін Сирия үкіметі мен оппозиция келіссөз жүргізу үшін бір үстел басында отырмаған. Олар тек қару-жарақ арқылы тілдесетін. Біз тек жақсылыққа сенеміз. Барлық игі істер үшін Қазақстанға рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз. Қызылорда облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері департаменті 100-ге жуық заң бұзушылықты анықтады. Мамандар жыл басынан бері қаладағы колледждер мен түрлі ұйымдардың және мемлекеттік мекемелердің жұмысына талдау жүргізіп, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің себеп салдарын зерделепті. Қала колледждеріне жүргізілген тексерулер барысында кездескен кемшіліктер аз емес. Оның дені оқуға түсу кезіндегі емтихандардың ашықтығына, білім гранттарын бөлуге, студенттердің білімін бағалауға қатысты. Осындай зерделеуден өткен 15 оқу орнының 9-ында жемқорлық тәуекелдерінің жоғары екендігі анықталды. Жалпы өткен жылы мониторинг барысында 97 кемшілік тіркелген. Оның 41 бойынша тиісті ұсыныстар енгізілген. Нақтырақ айтатын болсақ, міне өздеріңіз көріп отқандай, міне сонда қызмет көрсететін көлікке нөмір беру, есептен шығару деген осы мемлекеттік қызметтерге талдау жұмыстары жүргізілді. Кезексіз нөмір беру болмаса, жақсы әдемі инициалдар бір нөмірлерді алдыру мақсатында осы жұмыстар кеңінен жүргізіліп жатыр. Қалалық тұрғын үй инспекциясы, ветеринарлық қызмет, коммуналдық мекемелерде жемқорлық тәуекелдерінен таза болмай шықты. Осыған орай департамент бармақ басты көз қысты әрекеттерге қарсы бақылауды күшейте түскен.
арнайы мониторинг топтун өткөн жылы 17 биз талдау жүргүздүк. Сол 17 талдаудун нәтижесинде 2017 жылдын корутундусу менен Кызылорда облусу боюнча сыбайлас жемкорлук тәбекелдеринин алдын алуу чаралары боюнча рейтинг боюнча азыр 3-чү орунга көтөрүлүп отур республика боюнча. Бул өтө жакшы көрсөткүч. Бул максаттагы жумуштар жалгасууда. Бүгүндө кылмыштык аткаруу жүйөсү менен ден саулык сактоо мекемелеринин жумушуна мониторинг жүргүзүлүүдө. Жыл соңуна дейин аудандык билим берүү мекемелери менен ички иштер кызметиндеги жемкорлук тәбекелдери багаланатын болады. Нурлан Жакыпбеков, Алхайдар Турлуханов, Канат Еңсебаев, Кызылорда, Хабар 24. Ақтөбе облысында саяжай жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Соның аясында қаладағы және үш аудандағы саяжайлар толықтай тексерледі. Қазірдің өзінде тәртіп сақшылары жүздеген тұрғынның көші-қон заңын бұзып отырғанын анықтады. Оларға хаттама толтырылып, әкімшілік шара қолданылады. Ал 11 мың адам тұрақты түрде осында тұрып жатыр. Өткен жылдың жаз айларында тұрғындардың жеке басын анықтау шарасы жүргізілген болатын. Сол кезде олар мүлікті жариялау акциясы арқылы үйлерін рәсімдеп заңды тіркелген. Жалпы саяжай ұжымдарындағы көзден таса жерлерде ұрлық жиі болады. Сондықтан мұндай аудандарға қосымша атты полиция құрамы шығарылған. Қылмыстар қыстың күні азғантайдан жаздың күндері қылмыстар тіркеледі. Жаңағыдай көбінесе жаңа ұрлық, саяжайда ұрлық кететін мәселелер болады. Сондықтан да жаздың күндерде қазақстанда саяжайға отдельно жаңағыдай бөлек жаңағыдай жол патрульдік полициясы жаяу атты жаңағыдай патрульдік полициясын жіберіп отыр. Былтырғы жылы осы саяжайдың тұрғыларын бәрін жинадық. Әкімшілікте әкім жергілікті атқарушы органдарынан проблема мәселе бар әлі. Бос үйлерді жергілікті атқарушы органдарынан береміз. Сондықтан да осы мәселені жалпы саяжайдың тәртіпке келтіру мәселесі жөнінде. Шығыс Қазақстан және Павлодар облыстарының асыл тұқымды мал шаруашылықтары ірі қараны есепке алудың цифрлық жүйесіне көшпекші. Мұндай шешімді олар Қазақтың ақбас тұқымы республикалық палатасы өткізген арнайы семинардан кейін қабылдап отыр. Жиынға 80-ден астам шаруашылық өкілі қатысып, мал таңбалаудың заманауи әдіс-тәсілдері туралы кең мәлімет алды. Толығырақ осы облыстағы тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажында. Бүгінде елімізде ірі қара малдарды есепке алудың бірнеше түрі бар. Құлағына сырға салу, ен салу сияқты дәстүрлі әдістерден өзге. Әлемдегі озық тәсілдердің бірі терінің астына электрондық чип енгізуде біртіндеп кең таралып келеді. Семинарға жиналғандар осы тәсілдердің барлығын іс жүзінде көріп, көптеген сауалдарына жауап алды. Көпшілігі цифрлық жүйеге көшудің тиімділігін түсінді. Ең алдымен бұл ветеринарлық қауіпсіздік үшін керек. Вот ближе. Ақ шип салынғаннан кейін оның ана компьютерде данный тұрады. Бұл қай ауруға, қай уақытта егілді, қандай ауруға тексерілді. Өткенде біз өзімізде қалтыра бермейміз ғой бұл малды. Ертең бұл басқа шаруаға сатылуы мүмкін. Жаңағы сонда барған кезде, басып қойған кезде жаңағы компьютер ол шаға керек. Қазір елбасымыз айтып отыр ғой, мысалы медицинада цифровой медицина болды. Деп бұлай қарапайым сөзін айтқан кезде ауыл шаруашылығындағы мына малдың учеті сондай болу керек. Сонда жұмыс істеуге жеңіл болады. Онда асыл тұқым мал көбейтуге жеңіл болады. Осыдан 8 жыл бұрын ғана елімізде 76 мың қазақтың ақбас тұқымы болса, бүгінде ол 4 есеге өсіп 250 мыңнан асқан. Ендігі мақсат 70 жылдық тарихы бар асыл тұқымды ірі қараның сапасын арттырып, шетелге экспорттық әлеуетті көтеру. Республикалық палат арқылы алдыңғы жылы Қырғызстанға қазақтың ақбас тұқымды 100 басы сатылса, енді Тәжікстан мемлекетінен тапсырыс түсіп жатыр екен. Монголия ауыл шаруашылығы министрінің мал шаруашылығы департаментінің директоры өзінің мамандарымен келіп, ұсынысын білдірді. Бізге бір шаруашылыққа сондай мал керек, өйткені біз қазақтың ақбасын әрі қарай жаңғыртқымыз келеді. Өйткені ол мал өте төзімді деп. Сондықтан бүгінгі күнде оған да біз жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы біз Ресейге, Орта Азия республикаларына, Монголияға бәріне хат жазып жібердік. Осындай бізде мүмкіндіктер бар, асыл тұқымды мал бар. Егер де алатындай жағдайларыңыз болса, біз оған Қазақстан Малды есепке алудың жаңа тәсілдері ұрлық қарлықты азайтуға да септігін тигізіп жатыр. Сондықтан республикалық палата өкілдері мұндай семинарларды наурыз айының соңына дейін еліміздің басқа да аймақтарында өткізуді жоспарлап отыр. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан.
Атырау облысында мемлекеттік жекеменшік әріптесік жобасын дамыту мақсатында кешенді бағдарлама қабылданды. Нәтижесінде алғашқы бастамалар жемісін бере бастады. Бизнесмендер ұзақ мерзімді тапсырыстар алса, қала тұрғындары қызмет түрлерін қол жетімді бағада пайдалануға кірісті. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Атырау қаласында ақылды көше шамдары жағыла бастады. Бүгінде облыс орталығындағы 194 көшенің 19-ына осындай жарық шамдары орнатылды. Бұлардың басты артықшылығы электр қуатын мейлінше азалады. Сосын күн жарығына қарай автомат түрде реттеліп отырады. Бұл алдымен қала тұрғындарына тиімді, жарық көше қауіпсіздік кепілі. Екіншіден мемлекет электр қуатын тұтынуда айтарлықтай үнемге ие болды. Қала билігі өткен 2 айда 1 миллион теңгені үнемдеген. Аталған жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде жүзеге асуда. Оған жеке кәсіпкер 2 миллиард 300 миллион теңге қаржы құйған болатын. Мы получаем гарантированный заказ, во-первых. Бұл біз үшін кепілді де тұрақты тапсырыс. Екіншіден салынған қаржының қайтарылуы. Сосын жобаны басқару шығынын мемлекет төлейді. Таяуда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жеке инвестордың қаржысына облыс орталығында гемодиализ орталығы ашылды. Орталық бүйрек жұмысын жақсартуға және вирусты гепатитке шалдыққандарға көмек көрсетеді. Осы заманғы ең озық медициналық қондырғылар Германиядан арнайы алдырылған. Ол бір мезетте 12 науқасқа қызмет көрсетеді. Бүгінде мұнайлы өңірде бүйрек жұмысының бұзылуынан 120 адам зардап шегеді. Олар жаңа орталықта тегін ем қабылдап жатыр. Жекеменшік инвестормен келісім бойынша қазіргі осы Атырау облысына 12 аппарат, жылы ойда 4 аппарат жаңадан алынып, сонымен қатар енді мына аппараттарды ары қарай қызметін қарап тұруға, уақытында өндеуге алдын ала жергілікті мамандар дайындалған. Сондай ақ жеке кәсіпкерлердің қаржысы есебінен облыста өкпе аурулары ауруханасы жанынан диагностикалық орталық ашылмақ. Орталық өкпе дертін асқынбай тұрып анықтайтын арнайы аппараттармен жабдықталатын болады. Одан өзге облыс орталығында 250 орындық емхана салынады. Ал қала іргесіндегі Ақсай ауылында сыйымдылығы 10 000 тонналық көкөніс қоймасы мен аумағы 1 гектар жылыжай құрылысы жүріп жатыр. Мемлекетке біріншіден беретін пайдасы ол ұзақ мерзімде инвестиция тарту. Екіншіден жаңа технологияларды енгізу арқылы жобаларды басқару барысында жаңа менеджменттерді басқару менеджментін енгізу және де атқарылатын қызмет сапасын көтеру болып табылады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы аясында биылғы жылы мұнайлы өңірде жергілікті бизнес өкілдері 20 миллион теңгенің жобасын жүзеге асырмақ. Бұл жобалардан 1 000-ға тарта жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Арыстан Бекенже, Темір Ұлыстанғазиев, Амантай Матенов, Хабар 24, Атырау. Елорданың инновациялық әлеуетін арттыратын ең үздік үш жоба үшін 1 миллион теңге. Бүгін Астанада Астана Innovation Challenge 2018 байқау басталды. Биылғы технологиялық жобалар сайысына ашық мәліметтер тақырыбы арқау етіліп, елорданы ақылды қала негізінде дамыту межелі міндеті қойылды. Шараға қала әкімі Әсет Исекешев қатысып, қандай инновациялық ізденістерге басымдық берілетінін айтты. Ал жергілікті және халықаралық компания өкілдері үздік деген бастамалы қарастырып, оларды одан әрі жүзеге асыруға әзір екендіктерін жеткізді. Айта кетейік, бұған дейін ұйымдастырылған Астана Innovation Challenge байқаулары негізінде бірқатар ілкімді істер қолға алынған. Нақтырақ айтсақ, 10 жоба іріктеліп алынып, елорда нарығында сәтті жүзеге асырылып келеді. Байқау 2 күнге жалғасады. Бүгін қатысушылар қаланың тыныс тіршілігіне қатысты ашық мәліметтерді саралап, инновациялық шешімдер әзірлейді. Сол арқылы жолаушылар тасымалы, көлік жүйесі және экологиялық ахуал мен халықты хабардар ету бағытында тың идеялар пайда болуы мүмкін. Қала тұрғындарын тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласындағы мәселелер қинайды. Тарифтердің шынайылығы, төлемдердің әділдігі және үйлердің ахуалына алаңдаушылық көп. Сондықтан мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы жоба авторларымен жұмыс істеу басты міндетіміз. Дәл осындай кездесулер арқылы нақты келісімшарт ұсынуға әзір екенімізді жеткізгіміз келеді. Мы посмотрим, если сможем отобрать. Егер инновациялық тұрғыда ізденісі мол, қабілеті зор жоба авторларын кездестірсек, олармен әріптестік орнатамыз. Ілкімді ізденіс иелері өз стартаптарын біздің платформаға енгізе алады. Қазір инновациялық тұрғыда қай салада қандай қажеттілік бары белгілі. Біз әріптестікке қашанда мүдделіміз. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алсамаңыздар.